1997 жылы 11 шілдеде қабылданды. Осы заң Қазақстан Республикасында тілдерді қолдануының құқықтық негіздерін мемлекеттің оларды оқытып, үйрету мен дамыту үшін жағдай жасау жөніндегі міндеттерін айқындайды. Адамзат мәдениетінің негізі тілде. Кез келген ұлттың ең басты ерекшелігі оның ана тілінде жатыр. Тіл халықпен бірге туып, бірге жасайды. Сондықтан да әрбір тіл өз елі үшін анадай ардақты. Түгел сөздің түбі бір, түп атасы Майқы деп, Майқы бабамыз айтып кеткендей, әр тілдің өз мемлекетінде алатын маңызы зор. Олардың бір-бірімен жарыстыруға, бәсекеге түсіруге болмайды деп білеміз. Благодаря нашему президенту Республики Казахстан, в нашей стране живут и процветают люди разных национальностей, которые сохранили свой родной язык и вместе с тем изучают и говорят на государственном казахском языке. Ана тілі, қазақ тілі, ол халықтың мақтанышы, ол біздің ұлттың мақтанышы. Қазақ тілді бізден басқа ешкім де көтермейді, көтермейді деп айтуға болады. Біздің қазақ тілінің болашағы, ол мемлекеттің болашағы, ол халықтың болашағы. Сіздерге айтатын тілегім, ол біріншіден ана тілімізді көркейтіп, ана тілімізді жақсылыққа жеткізейік. Бірақ Қазақстанда біз бірнеше ұлтты халықпыз. Сонымен әрбір ұлттың өзінің тілдері бар. Сол тілдерді дамытып, біз бір тілді де кемітпейміз. Қазақстан президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаев өзінің жолдауында осылай айтып шықты. Мемлекеттік тілдің мерейін үстем ету, мәртебесі мен маңызын кеңейтуге насихаттауға қосқан үлесі үшін келесі тіл жанашырлары Ақмола облысының ішкі саясат басқармасының басшысы Алтынай Байқадамқызы Әмренованың атынан дипломдар мен алғыс хаттармен марапатталады. Мемлекеттік тіл және бұқаралық ақпарат құралдары облыстық байқау жеңімпаздары Айжан Базарбайқызы Қази, Степногорск қаласының медиа орталығының тілшісі. Марапатталады. Болатбек Тұлыбайұлы Жанбаев, Степногорск ақшамы газетінің редакторы. Балаларға арналған үздік шығармалар облыстық байқауының жеңімпазы Қапсамет Нұрғайып марапатталады. Қымбатты достар, қала әкімінің алғыс хатымен Евгения Анатольевна Макарова марапатталады. Степногорск қаласының нөмір 4-ші мектеп гимназиясының басшысы. Алғыс хатымен ішкі істер басқармасының полиция капитаны Игорь Викторович Аксеркент марапатталады. Қошы беттеріңіз. Алғыс хатымен Алена Станиславна Месерле марапатталады. Зателит неміз этномәдени бірлестігінің мүшесі. Қазағым, абзүлдерім, кемеңгер, нағыз білгерім, түбім түрік, дәнім, тонық, тоғырым, ауыз бірлігім, ұмытпай, отының барын, ұлықтап, адамның жалын, аналардың ақ сүті мен бардақтап, атаның ғана. Thank you.
Егеменді ел болғандағы ұлы мақсаттарымыздың бірі қазақ халқының ұлттық құндылығының жоғары болуы еді. Ендеше осы мақсатта әрі қарай жұмыс жасау барлық қазақстандықтардың міндеті екенін әрбір тұлға ұмытпаса игі. Кемеңгер Абайдың әкеңнің баласы болма, адамның баласы бол деуі осында шығар. Осымен тілдер фестивалі өз соңына да келіп жетті. Достығымыз бен бірлігіміз жарасқан тату күн кешейік. Мерекелі күндеріміз көп болсын. Елге, тілге деген құрметіміз артып, мемлекеттік тілді қастерлейік ардақтағайын. Мерекелеріңіз тағы да құтты болсын. Барлық қонақтарға, оқушыларға алғыс білдіреміз.